Абай облысында 38 елді мекен су басу қаупы жоғары аумақта орналасқан. Ол маңда 10 мыңнан астам адам тұрады. Су тасқыны салдарын азайту мақсатында құтқарушылар командалық оқу-жаттығу жиынын өткізді. Тактикалық дайындық шарасына 500 адам мен 200-дей техника жұмылдырылды. Олар Семейдің арық жүйесін тазартты. Арналарды аршуға төтенше жағдайлар департаментінің жеке құрам сарбаздары мен коммуналдық мекеме жұмысшылары атсалысып жатыр. Сонымен қатар құтқарушылар Ертістің бірнеше тұсынан мұз жару жұмыстарын жүргізеді. Оған жергілікті бюджеттен 44 миллион теңге жұмсалады. Жалпы бекітілген кестеге сәйкес облыс бойынша 1200 адам мен 300-дей техника кезекшілікке шығарылады. Биылғы жаттығу ерекше. Біз барлық жаңа техниканың барлығын жиналып жұмыстарға жіберіп жатқан жоқпыз. Ең басты мақсат қазіргі таңда мына арық құбырларды тазалау. Өйткені күзгі уақытта облысымызда жауын шашын көп болды, ал қыста қазір қар өте аз. Соған байланысты бүкіл арықтардың іші бәрі мұзға толып, бәрі қатып қалды. Қазір біз уақытылы бұл арықтарды құбырларды тазалайтын болсақ, ертен көктем кезінде судың барлығын уақытылы ағызып жерсек, сонда су қаупы басуына болмайды.